Атырау облысында түйелер жаппай қырылып жатыр. Жылой ауданда Ойсылғара төлінің 17 басы өлген. Кешкісін жайылымнан келген мал таңертең сеспей қатқан. Алғашында мал қырылуы Ақ киіз Тоғай ауылында тіркеліпті. Қазір ол аумақтағы жағдай тұрақталғанымен Құлсары қаласы маңындағы жадырасын жайлауында да мал өлімі болған. Мал дәрігерлері жануарлар жұқпалы аурулардан өлген жоқ деген сенімде. Шөпте суда таза дейді. Алынған сынамалардан ешқандай өзгеріс анықталмаған. Ал малшылар түйелердің өлімі шөптен болуы мүмкін дегенді айтады. 17 түйе өлімі тіркелді. Мына Ақ киіз Тоғай ауылында 11 бас, Құлсары қаласында 6 бас. Алдын алу жұмыстарын жасап жатырмыз. Құтқаруларына қарсы егіп жатырмыз. Дезинфекция жасап жатырмыз. Бәрін жібердік осы Атырауға. Осы көтерілді айтқандағы шөптен, судан жөнелдік. Өлген малдарды несінен жібердік. Жұқпалы аурулар жоқ деп. Айта кетейін, Жылой ауданда 8 мыңнан астам бас ойсылғара тұқымы бар, оның 900-ге жуығы малшылардың өз есебінен екпе жасалған.